Бүгін оразаның ең алғашқы күні. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Сіздің білуіңіз қажет ораза жайлы 30 хадис. Біріншісі, кім Рамазан айының оразасын шын иман және ықыласпен ұстаса, оның бұрын істелген күнәлары кешіріледі. Хадисті Абу Хурайрадан имам Бухари және имам Муслим риуаят етті. Екіншісі, ұлы Алла тағала айтты: адам баласының тек оразадан басқа амалының барлығы өзі үшін, ал ораза мен үшін, оның сауабын өзім беремін. Үшіншісі, жәннатта Райян деп аталатын қақпа бар. Ол қақпадан ораза тұтқандардан басқа ешкім кірмейді. Қиямет күні ораза ұстағандар қайда деп жар салынады. Ораза ұстағандар тұрып, сол қақпадан кіреді. Олар кіріп болған соң қақпа жабылып, одан басқа ешкім кірмейді. Төртіншісі, мен Расулаллаға барып, маған бір амал бұйырыңыз, мен сол амалды орындаймын деп айтқанда ол: ораза ұста, себебі онымен тең келетін амал жоқ деп жауап берді. Бесіншісі, қайсы бір пенде Алла тағала жолында бір күн ораза ұстаса, Алла тағала сол күн үшін оның жүзін тозақ отынан 70 жылға ұзақ етеді. Алтыншысы, басқа бір риуаятта Алла тағала ол өзінің тамағын, сусыны мен шахуатын мен үшін тастайды. Ораза мен үшін, оның сыйын өзім беремін. Сондай-ақ әрбір жақсылық 10 еселенеді деген. Жетіншісі, ораза қалқан. Кім ораза ұстаса, ол күні ашсыздық жасамасын, дауыс көтермесін. Егер оған біреу ұрсса, немесе онымен дауласқысы келсе, мен оразамын деп айтсын. Мұхаммедтің жаны қолында болғанның атымен ант етемін. Ораза ұстаушының аузынан шыққан иіс Алланың қасында жұпар әтірдің иісінен де жағымдырақ. Ораза ұстаушының екі қуанышы бар: аузын ашқанда ашқаны үшін қуанады, және өзін Раббысын кездестіргенде ораза ұстағаны үшін қуанады. Сегізіншісі, Рамазан келгенде жәннаттың есігі ашылып, тозақ есігі жабылады, шайтандар кісенделеді. Тоғызыншысы, сіздерден біріңіз ораза ұстаса, жаман сөз айтпасын, дауласпасын. Оны біреу балағаттаса немесе дауласса, ол мен оразамын деп айтсын. Кім жалған айтудан және жалғандыққа барудан тыйылмаса, Алла тағала оның ішпей-жемей жүргенін қажет етпейді. Сәресін ішіңіздер, өйткені сәресінде береке бар. Біз бен кітап иелерінің, Таурат, Забур, Інжіл иелерінің оразаларындағы айырмашылық сәресі ішу. Алла тағала: құлдарымның ішінде мен үшін ең сүйіктілері ауыз ашуға асығатындары деп айтады. Адамдардың ауыз ашуды кешіктірмеуімен амандыққа кенелуі жалғасады. Ауыз ашуды кешіктірмеңдер, себебі яһудилер ауыз ашуды кешіктіретін еді. Ораза тұтушының аузынан шығатын иіс Алла үшін мисктің, әтірдің хош иісінен де жағымдырақ. Оны, яғни Рамазанның туған айын көріп, ораза ұстауды бастаңдар, және оны келесі жаңа айды көріп, ораза ұстауды тоқтатыңдар. Егер ол сендерге көрінбесе, онда Шағбанды 30 күнге толтырыңдар. Муслимнің нұсқасында, егер күн бұлтты болса, онда 30 күн ораза ұстаңдар делінген. Әбу Хурайра, оған Алла разы болсын, былай деді: Алла елшісі, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, адамды Рамазан кезінде қосымша түнгі намаздарды оқуға талпындыратын, бірақ оны қатаң бұйырмайтын. Тек кім Рамазан кезінде иманмен әрі Алладан сауабынан үміт етіп намаз оқыса, оның өткен күнәлары кешіріледі дейтін. Шөл басылды, тамырлар нәрге толды. Алла қаласа, сауап та бізді күтіп тұр. Кімде-кім ауыз ашса, құрмамен ашсын, құрма таппаса, сумен ашсын, өйткені су пәк нәрсе. Расулалла үнемі намаз оқудан бұрын аузын жаңа үзілген құрмамен ашатын. Жаңа үзілген құрма болмаса, кептірілген құрмамен ашатын. Ол да болмаса, бірнеше ұрттам су ішетін. Ораза ұстағанды тамақтандырған, ораза ұстағанның сауабындай сауап алады, әрі ораза ұстаушының сауабы кемітілмейді. Ораза ұстағанның қолына біреулер тамақтанып жатқан уақытта періштелер ораза ұстаған адамға игілік тілеп тұрады. Мумин өлгенде
Намаз бас жағында, садақа оң жағында, ал ораза сол жағында болады. Рамазан айының соңғы 10 күндігі кіргенде Расулалла түні бойы намаз оқитын, отбасын оятып құлшылыққа ерекше ыждағаттылық білдіретін. Расулалла Рамазанның соңғы 10 күндігін мешітте өткізіп, қадір түнін Рамазан айының соңғы 10 күндігінен іздеңдер деп айтатын. Ұмытшақтықпен жеп не ішіп қойған адамның оразасы бұзылмайды, өйткені расында оны тамақтандырып сусындатқан Алла. Кім Рамазан айының оразасын шын иман мен ықыласпен ұстаса, әрі қадір түнін шын иман мен сауап үмітімен өткізсе, оның бұрын істеген күнәлары кешіріледі. Мен, я Расулалла, мен қадір түні болғанын білсем, не деп айтамын деп сұрағанымда, ол, я Тәңірім, сен кешірімдісің және кешіргенді жақсы көресің, мені ғафу ет деп тіле деді. Ораза мен Құран қиямет күні құлға шапағат етеді. Ораза сабырдың жартысы. Осымен біздің ораза жайлы 30 хадисіміз аяқталды. Егер ұнаған болса, комментарийға өз ойыңызды жаза кетіңіз. Каналыма қолдау білдіріп, тіркеліп лайк басып қойыңыз. Алдағы уақытта түрлі осындай хадистер мен ғибратты оқиғалар, қызықты әңгімелер шығатын болады.